штанга көтөрөтүн адам биз мыкты деп ойлойбуз го. Мыкты адам деп кимге айтабыз десе, ғалымдар бүйтип айтат. Мыкты адам деп жамылып жаткан көрпесин таң намазга туратын кезде көтөрө алган адам дейди го. Эгер сол көрпеңди көтөрө алсаң, туруу үчүн мыктысың дейди. Сонда штанга көтөрүү мүмкүн экен бир адам, бирок көрпесин көтөрө алмаса мыкты эмессиң. Кейде бир жигиттер болот аны. Тренажерный залга барады го. Деп жүрөт го бүтүп энди. Автоматтуу түрдө кетип калат го энди, өзү жүрөм деп жүрмөйтүн жер, бүтүп автоматтуу түрдө кетип калат да. Осындай жигиттердин мындайын көргөм го. Ораза устамайсың ба деген кезде, "Мә, мен тамак ичпесем чыдай алмайм" дейт. Караңыз. Мындай дене бар. Бәрине шамасы жететин сыякты да, бирок оразага келген кезде не болот? Шамам жетпейт дейт. Энди мыкты деп айта аламыз ба энди аны? Сонтан караңыз. Ораза не үчүн кыйын болот? Оразаны буйрып жатканын Алланы таанымагандан болот. Энди караңыздар. Садака не үчүн болот? Ауыр болот. Өйткени сол садаканы беретин кезде сол садаканы ким берди буйрган? Негизинен мындай нерсе бар да. Садака бөлөк, петер бөлөк, зекет бөлөк. Баарлыгына биз садака деп карайбыз да, үшөөнүн айырмашылыгы мындай. Караңыздар. Петер деген нерсе, петер деген нерсе жан садакасы. Аман жүргөндүгүң үчүн бересиң аны. Жан садакасы. Үйткени петер жыйнап аткан кезде не деп айтпайт? Үйүңдө канча сыйыр бар, соган карап бер деп айтпайт. Петер жыйнап аткан кезде не деп бересиздер? Биздин үйдө 7 адам бар дейсиз да, 7 адамга 535 теңгеден бересиздер. Аны 35 теңгени эсептейди го кәдимгидей да бүйтип. Негизи бул эң төмөнкү бага. Караңыздар, адам басына петер деген нерсе кимдерге берилет? Адамдын жаны үчүн берилет. Өзүнүн аман жүргөндүгү үчүн шүкүр деп берилет. Ал зекет деген нерсе петерден бөлөк ол. Ол не ол? Ол дүйнөдөн берет. Сыйыр, канча сыйыр, канча кой бар дейт. Содан берилет. Онун петерге түк катышы жок. Петер неге катысы бар? Жанга. Үйдө 5 адам өмүр сүрсө, сол 5-үнө берилет. Ал зекет 40 кой болсо, сол 40 койдон 1 кой берилет. 2-2 бөлөк. Ал садака деген не десе, садака деген ол бөлөк нерсе. Ол банагыдай жолумуздун болуу үчүн, бан ауруубуздун кетүү үчүн, бир пәлекет келейин деп тур, сонун алдын алуу үчүн, мисалы жолго чыгайын деп атыр, Алла аман эсен барып кайтайык деп садака берип чыгат. Бул бөлөк маселе. Бул мүлдөн бөлөк садака. Питир мүлдөн бөлөк. Зекет мүрдөн бөлөк. Бирөөлөр баны 535 теңгеден 2 адамга 1070 теңге акеп берет да, сосын артынан миндет кылат го. Бердик го өткөн 1070 теңге деп да мисалы 2 адамга. Сонда караңыз. Бул нерсе эмне үчүн айтып атырмын? Осы берилген нерселерди кашан бизге жеңил кылып берет? Ал ғалымдар мындай сөз айтты, ана Рисалат аль-Мустаршидин деген китап бар да. Сонда Харис аль-Мухасиби деген ғалым бүйтип айтады го. Зекет садакаларыңды дейді. Ана антамен беріңдерші дейді бит. Шын көңілмен да. Мындай болмау керек дейді. Тағы да бітіре беретін уақыт келіп қалмай, өткенде ғана берген сияқты едік қой деп айтады ғой біреулер. Демде бір жыл өтіп кетті ме деп та. Соны айтады. Пітір садақаңды қалай бер дейді? Ішіңнен бер дейді оған, қалап. Қарасаңызшы, егер адам сол пітір садақаны беру үшін, жеңіл беру үшін не керек десе, соны кім бұйырып жатыр? Кім бұйырып жатыр? Алла. Алланы таныса дейді, ананы беру оңай болады дейді. Үйткені Құранда бүйтіп айтады. Біздің берген дүниеміздің бір бөлігін беріңдер дейді. Қараңыз, қалтаңдағы ақшадан бер деп айтпайды. Үйіңдегі малыңнан бер деп айтпайды. Не деп айтады бер деген кезде? Біздің бергеніміздің бір бөлігін бер деп айтады. Бұл жерде көп адам ана Құран оқып отқан кезде, ана Бақара сүресінің алғашқы 5 аяты бар ғой, сол жерде айтады. Біздің разақанахум, сендерге ризық бердік қой дейді. Соның бір бөлігін беріңдер дейді. Бір бөлігін. Демек бұл не деген сөз? Мен бердім деп тұр Алла Тағала оны. Сол мен берген нәрсенің бір бөлігін бер дейді. Бұл мынандай нәрсеге ұқсайды ғой. Мен қазір қалтамнан ақша шығарып 10,000 теңге шығарып, апа 1,000 теңгесін ана апаға бере салсаңшы десем. Апа 9,000 сізде қала берсін деп тұрмын да енді. Сөйтіп апа деп қалса бітті. Бере алмаймын деп атса не болады мысалы? Мына жерде біз көріп тұрмыз. 10,000-ды кім берді?
Мысалы, бұл да бір ұқсату үшін емес, түсіндіру үшін. 10 мыңды бердім, апа қайтын, 1000 теңгесін бере саңшы апа, 9 мың сізде қасын. Бергісі келмей қалса не болады мына жерде? Қарсаңшы. Соны қараңыз. Алла Тағала бізге көптеген нәрсені берді да, соның ішінен бір бөлігін дейді кішкентай. Қайтадан Алла жолына бер дейді. Алла жолына берген кезде өзі ертең не болады ол адамның алдынан қайтадан шығады. Сонда қарасаңызшы, Алла өзі береді, и содан бір бөлік беретін болса адам, Алла оған қайтадан сауап жазады. Осы нәрсе көргіздірме қарасаңызшы. Алла өзі береді. Сөйтіп оған бір бөлігін береді. Мына бит түсіндірек бұны. Афаға 10 000 теңге бердім. Сөйтіп 1000 теңгені афаға берді. Сөйтіп 1000 теңге берді ғой енді. 9 000 қалтасында қалды. Сөйтіп пайғамбар салсам айтады, бір Құранда да бар, бір жақсылыққа 10 жақсылық дейді. 1000 теңге берді ғой. Оның 10 жақсылығы қанша болады енді? Қайтадан 10 мың болады. Сонда қараңыз. 10 мың бердім. 1000 теңгесін беріп жіберіп еді. 10 жақсылық берілу керек апаға. Сөйтіп қайтадан 10 мың теңге бердім. Сонда қанша болды апада? 19 мың теңге болды. Бұл мысал түсіндіру үшін. Алла Тағала бізге дүниені берген кезде бір бөлігін бер дейді. Сөйтіп артына не болады? 10 жақсылық береді. Бірақ сол бізге ауыр болып қалады екен ғой сол. Ал бұл не үшін ауыр болады десе, сол бұйырып жатқанды танымағаннан дейді. Бұйырып жатқанды танымағаннан. Егер бұйырып жатқанды танитын болса, бұйырып жатқанды танитын болса, ол ешқашан не болмайды оған? Ауыр болмайды. Намаз ауыр болмайды. Ораза ауыр болмайды оған. Бізге ауыр болуының бірден бір себебі не екен ол? Сол бұйырушыны танымай жатырмыз. Бұйырушыны танымай жатырмыз. Балаңыз ауырып қалды. Алла шифасын берсін. Балаңыз ауырып қалды дейді. Немесе бір анаңыз ауырып қалды, бір бауырыңыз ауырып қалды, маңызды емес, бір мысал. Сосын енді ана балаңыз больницада жатқан кезде, бауырыңыз больницада жатқан кезде, аурухана жатқан кезде қарамай жатыр врачтар. Сөйтіп не істейсіз сіз? Ақшаны қойсаңыздаршы оны. Иә, енді дұрыс айтып отыр негізі апаларды. Қарасаңызшы, главарашын танитын болса, главарашқа шығады ғой. Немесе бір көкеміз бар, соған айтамын, звондаймын. Ана главараш танитын едіз ғой, мына бір ауыз айтпасаңыз қарамай жатыр дейміз. Айтамыз ба, сөйтіп айтпаймыз ба? Айтамыз. Енді қараңыз, главарашқа звондайды ана көке. Сөйтіп көке айтады, болды, звондап қойдың деп маған айтады да, қазір қарайды дейді. Сол кезде менде қандай жағдай болады енді? Рахат болып қаламын иә, бүйтіп иә? Рахат болып қаламын. Сөйтіп ана жерде бағанағы анасы жылап отырады, оларға барып айтпаймыз ба? Болды, жылай берме, қазір главарашқа айтып қойдық ана жақта. Болды, қарайды деп. Рахаттанып қаламыз ба өйтіп тынышталып? Бұны енді қараңыздар. Енді қараңыздар. Ол главраш. Бір адам. Енді біздің басымызға бір проблема келген кезде, Аллаға айтсақ та, Алла, осындай нәрсе болып отыр менде. Осындай проблема болып жатыр менде. Айттық, Аллаға айттық па? Содан кейін жүрек тыныштала ма енді? Тыныштала ма? Егер Раббымызды шынмен танитын болсақ, тынышталу керек. Алла сақтасын. Егер де Алла сақтасын. Егер де біз Аллаға айтып болғаннан кейін де жүрегіміз тынышталмай жатқан болса, сонда главарашқа артық сеніп кеткен боламыз ғой. Көрдіңіздер ме? Главарашқа айтқан кезде, звондап қойған кезде тынышталып қалдық. Уайымдамаңдар деп. Болды, қазір шешілетін болды. Бірақ Аллаға айтып болғаннан кейін неге тынышталмайды мына жақ? Сонда қараңыз, главараш барлығын шешіп береді да, Алла шеше алмай ма деген нәрсе ғой сонда. Сондықтан қараңыз, Алламызды дұрыс танысақ, иншалла, жүректе уайым кетеді ғой. Ал егер де жүректе Алланы танымайтын болсақ, уайым ешқашан кетпейді. Қазір әбет іштіңіздер ма? Әбет ішкен жоқсыздар. Қарын ашып тұр, енді қараңыздар. Тамақ ішіп болғаннан кейін жүректегі уайым кетпейді ешқашан. Кетті ма? Қазақ келдіңіздер ғой, қаз жеп болғаннан уайымдарыңыз кетіп қалды ма? Одан уайым кетпейді. Ол тек қана тәнге тамақ болды. Сол үшін Алланы шынмен таныған кезде жүректегі уайымды кетіретін сол кезде болады иншалла. Түсініп отырмыз ғой, қараңыздар. Бұйрық оңай болу үшін бұйырушыны тану керек.